çoğul çabalar bolsa. Kazakistan Respublikası'na gelatkan önörlü kızlarga kol çabalı. Kırgız elinin şumkarları, önörpos mırzaları kol çabalı koyalı. Ardaktap kutman konuşun, atalar baskan yoluzun, jir şaarı azırtın şoğa, tanışkan kırgız doğuşun, arvağızlar, jakşılık oyu jüp tüşkün, savaasınan kut tüşkün, kırgız, kazak kalkım. Aspan astında alatau ortak, kiyiz üylü ağotau ortak, ak jüregün sıngan alakan ortak, aytsa getse, akındar ortak, tartsa getse batırlar ortak. Jüregi bir, tilegi bir. Ar mısızdar, kırgız bağırlar, tört gözün tügül. Bar mısızdar? Kazaktın dalasınan, jasülgün danasınan, jalındı selim. Öp barakende kol çağıp bayala. Oyunu salkın jelminin, ordosu saka jerminin, oçogu öçpöy ulangan oyundun görkü Sarmirden deyit. Kırgız Respublikası'nın madaniyat, malumat, spor jana jaştar sayasatı jana şöndöle Koomduk Teleradio Korporasiyası uyuşturgan Kırgız, Kazak, el aralık Sarmirden oyununa koş geldiňizler. Bugün Sarmirden oyununun 73. aylampasını görüp jatasızlar. Bugünkü keremet oyun Kırgız Respublikası'nın egemendüülügünün 30 yıldığına arnalıp jatat. Merekeleriniz kuttu bolsun. Endişe aldarınızda öner körsetetin Kırgız elinin önerpaz jigitlerine bir koşamet körsetip koyuňyzdar. Barakende jigitler. Çıdamsızlık menen kütüp jalpı kalayık kalıktın altında Kırgız eline ır tartuulap, şaŋ tartuulap kelgen mına bizden Kazakistan Respublikası'nın önörpos kızlarına kol çaap kolum imandar. Aygılayım emese katuu ketsek koy degen kalıstık aytıp jön degen. Ordolu jurtka taanımal oozunda şekerli balı var. Kalıstar kuramın çakırı olalı. Berekeli endişe karşı alınızlar. Kırgızstan Respublikası'nın el artısı Tabıldı Aktanov. Kol çabuları bolsun. Jınışan deyle kerebetti Kırgız elinde mihman, konuk, atağı alıska, dankı dalayğa ketken Kazakistan Respublikası'nın emgek sigirgen kayratkeri Elmura Janaberген. Республикасының ел артисі Гүлсін Мамашева. Қарсы алыңыздар. Баракелде. Және бүгінгі Сармерден тележобасын жүргізетін менімен бірге менің әріптесім Шыңғыс Айтматов атындағы жастар сыйлығының лауреаты Қарағұлов Талант. Sarmerden'de narkında, keremet oyun narkında, menin kaşımda mağa can joldoş bolup, önörümü öbölge olgon şair jeñe bolot. Oşon üçin men şair jeñeni tanıştırıp koyayın. Aldıñızdarda turgan Kazakistan Respublikası'nın emgek siñirgen kayratkeri, aktrisa jana ırçı Aygül İmanbayeva. Kol çabalar. Aygül ayım, emi men sizde Aygül dep aytpaymın. Jarkıldap, jaynap turgan nuruñızdan, körkömüñizden tümele bir gündün sınığı beşeneñizge girip jan dünyeñizge siñgen öñdönöt. Oşon üçin mana men sizde azırkı uakıttan baştap, bügünkü uçurdan baştap şayır jige deymin. Şayır jigege bir kol çaap kalsın jigiter. Жол болсын, талант досым.
Bağırım. Janıma men mına turgan şegaralası jatkan Kordaydın kızımın. Kordaydın kızın Dordoyga kelin kılıp alıp jeñeşe dep nege aytpadın? Ego koy. Anda eneke. Dordoydun belek alalı. Kordoydu göstey baralı. İkisi tölüp kalındı. Aygül'de Kırgız'da kelin kılıp alalı. Şair jeñe. Mana moğunça kaldaygan kalk jumuray jurt oltırat. Kantip sizke bir Kırgız'dın mırzası Tengirin koşkon teng tavılbasın. Jönele tavıla kalış oñoy emes. Elibizde jakşı söz bar. Oñoy emes jar tapmak, jügiriş kerek tartaktap deyt. Oson üçin sizde jügürtpeyli, birok bir ırdap koysoñuz balkim tavılar. Jarayda, jeñişem dep kalım go erke bala dep mende at koyayın ya sağan. Menin Kordoydu 6 jeñgem Kırgız'dan alganbız. Endi mına zalda oturgan Kırgız'ın bası boş jigittere, jalpı menin basım boş dep aytayın degenim go. Kırgız'ın bası boş jigittere, jüreginin tügi bar jigittere bar ma? Jigittar! Estilmeyt. Jok. Jigittar barsıñar mı? Uşunun barı jigittar. Ayıldıñ argı jağında. Oy bara geldi. Kızıl gül alıp ey koştoşkın gündü sağınan. Al biz ırdadık erke bala, sizde ır var mı? Ooo, şair jeñerin hünörü küçeken, koluna kızıl gül alıp koştoşkın gündü sağınan deyip, uşul gündü ömür boyu sağınıp jürüñiz. Emin sözüñiz kurup olmaş üçin, jürüğümden kızıl gülü kayakta. Mana sizge kızıl gül. Mäsalan. Ha. Köp rahmet. Kızlar hürmet körsetip koyayık, ha, bir jaqtan da. Rahmet, biraq bar go erke bala. Mana bir tal gülmen kutula almaysın. Ey. Kutula almaysın. Men ırdadım. Sen de ırdawın kerek. Sonda gana bizdin kızlar arkalanat. Anda biz bir ır menen jawap qaytarayın. Qanday deysizler halkım? Şarak kanay sonu boylusum, su çaşışıp geçke oynusum. Özündü oylup sarmerden ay oylup, oyun gale geçke toybosum. Sarmerden oylup, moynum deli tolgup, oyun gale geçke toybosum. Ay jigitler ne dedi? Ay jaradın erke bala jaradın. Endişe köp sözbayık adepten ozbayık. Bugünkü Sarmerden telejobasının oyunumuzda bastayık. Sınaqtın bəri alda. Biz endi kanşa degen men sen jigitlerge men kızlarga jan görümüz goy. Bulay aytkanda tileun tilep, kazakşa aytkanda tahımımızdı kısıp, tilekşi olup kastarında oturup, kadınga arkalandırıp oturayık. Bizdin kızlar şapsın, jigitlerimiz şapsın. Jarayt, barakelde kol çanap koyalı. Anda şair jeñe ornalıñız. Bugünkü Sarmerden özgöçe kızıktu, kızıl sızıktu. Sebebi atarıtıp alıstan gelgen Ağırkeç enelerimizden jılın jıldap, kız jibek ejelerimizden izin izdegen Kazaktın mültür soğusunday Mınakey önörgubay, önörpoz kızları gelip oltırat. Bugünkü Sarmerden oyunu bos Mınakşol Kırgız Respublikası'nın Kazak Respublikası'nın Egemen Dürgü'nün 30 yıldığına arnalıp jatkan mezgil. Gökülü versin celbirep, Kırgız, Kazak bayrağı kuttu olsun elimdin, egemendik mayramı, mayramızlar menen. Avaltan elimizde, celimizde ulu önör, Kırgız elinin murası, bul Manas. Andıktan biz Manas menen bugünkü kız jiget Sarmerden oyunun baştaylı. Mıktı Manasçılarımızın biri bir tuğanımız Hasan Ağalı Kalil uğruna gezek bireli. Jarayt. Semetey 12 yaşka gelgende tayatası Temirkan bilgenge atağın uqqan kişige Manas'tın aşı.
Bilbigenge akılı jok çaval adamga Semeteydin toyu dep Bukarda Seyizkan elge kavar verip çoğun toyu beret. Toygo tolgon el gelet. Oşondo 300'ün oğlu Kazak'tan Sararkanı jer degen Salmaktu kıyın yer degen Gögötüktün ökçesi Aydarkandın gökçesi San gülügün baylagan Sararkanı caylagan Gökçenin oğlu Ümitöy'de gelip kalgan gezi deyit. Gelgenderden gebukkan törenin zayıf kanikey tölge kılıp 60 asıy tay torunu oşanda gürüşten gürök cem berip günde terin alıp tırayday cengen kanikey oşandan arpadan asa cem berip ayda terin alıp tırayday karalun enen kanikey atanın gürüdüğüne gün 95 deyi karıya haydını köldü akılman oşoldu atanın gürüdüğüne enesi çiğirdadan batalıp Attanıp çıksa yola çık alakan caygana caysa kola çık. İnesi çeyirdadan batalıp uşulturgan tay toru. Çıkıp gelse uşulturgan bu karga bay gezin tekez bölüyün. Çıkpay kalsa tay toru. İneke men acaldan anam urun öleyün. De boşunda karalı yenen kanlı key. Gönülü caman bölünüp. Gözünün yaşı tögülüp. Kazgaldak degen gayran kuş Kayrılvay uçkan taladan Korkup turat kurakır Boşakarından gana çıkan eyvalan Hay karangı tünnele Tünnemine bollu tep Hartta kalsa tay toru Erkin jatkan elimdin Kapray günnemine bollu tep Boşo gezden jengekin Gönüllü bölünüp Gönün yaşı tögülüp Karagattay gayran göz Kamçı boyu jaş getip Bödünü sındu gayran göz Böllük böllük jaş getip Gayran manna sölgündü Atadan kalgan sandini Halkı göve şekeram Çivit koçkor tört aram Advay gölvay alt aram Geşe kamça şinni bölgündü Bildim şinni büyünü Birinin dindürbüsün Bir geze geti yetip Allah gelgen emmes bi 60 günlük alıstı Arkan boyu geltirgen Arslanan kalgan dürbünü Bildim şinni büyünü Birinin dindürbüsün Allah gelgen emmes bi Oşunda çınırıp alıp Pırkıra bak burçu kozum burdule Çiğken atlardığına karap durdu Kapıra arasa göz gönüllim ben Para baskan tay toru Kaysa kendi bildim ben Bir günü güldük can ile Bir renk türün öldüğünde Hatta kandın kan koşoy Aksa kaldığın havaken Asaka vergen mandeli Asiyiz anlap gelgende Kapıra altmış kat oldu le Kuşu bu yıldanı var Altmış asıyı buldu le Bu lemin ne buldu le Türbü salıp karasa Ay kallagan karato Görüngünde görünöt Görünbesi gök duman Başladın gördüğünü gün Başından altmış ile attın sonunda gelecek kaş ayırı Muna Şonda katan yüzüne çığırın merip Muma şondon yenekin Muğburap gözge cim verip Bulanan kalgan dörünü Gözge salıp turgulle Muma şonda karasan Sadarmak uçukta Salangan tonun tümşukta Börüçünün yolunda Karatala boyunda Otuz tulpar sonunda Gele catatlanı var Muma şonda bir iki Gökşal yerdin gözünde Gördünün öt vuruşu Hatay sürü vatla görünün Oğulu o kuhatın On iki bir et ötölüp On canda tık torunu On iki çoro çetilip Muma şonda kamanaz Görüngünde görünün Görün Bir sütün ile Kuşan toda görünüp Asman benim cirindin Kiriyosundan bitkensip Ayın benim günündün Bir özünden bitkensip Altın benim gümüştün Kiriyosundan bitkensip Anrağan kapçaldın Kapray halkımından bitkensip Kıymalda sağır acil Kıranım anas batırga Oşunu karıgana nere tütkesu Bir akçağın adnasan Sarı tala saydırgan Mun oşundu bir iki Adanın yürü düğünü gün Sarı taldan saydırgan Talı kalgan bejinde Sab altından casatkan Tağı kalgan bejinde Ayzasından almın bet Mun oşundu bir iki Ayaşımdın atı deyip Oğulduma kat Ata deyip, ata sürüp alıptır Bir akçağın karasan, çıkan ahtap kalbağın Çırın mıyko salbağın, ulaqanın esrağ Atka jengel tayga çakta ulundun Mınışonda berekti, jengekemden atı deyip Buda sürüp alıptır, bir akçağın karasan At başını jerdegen, arış bende jengbegen Çeş tübünü jerdegen, çekeş bende jengbegen Koş ayattan oluya, tört oluya kol bergen Gelinimden atı deyip, geri kabuldan atmenin Gerdi sürüp alıptır, bir akçağın karasan Kögür abıs ton kegen, kögürasından atmengen Karat dursan janakı, kırgızlardın kıranı Akbaltanın çuvağı, arsan adam alı jetpegen Adam tügül çuvağı, arasa düşü ötpegen Jenge kemden atı dep, oşunda budanı sürüp alıp tır Ерке бала Оу, шайыр жеңе Қазақта бір жақсы мақал бар Қонақ қойдан жуас дейді бізде
Toğra, toğra. Kızdın jolu jinşke dep atam kazak kızga birinşi jolum bergen. Al endi mına sizlerdin jigittir. Bizdin mına kızlarga jol bermey, özleriniz bastap ketkenderinizge nazdanıp otırıq. Solay go kızlar? Ego koy. Eşimdi kongur-kır jigittir. Kaysı jerden jaza bastım eken. Bu bize mes saltın jogotkon, gip baştasın konoktan dep konoka albette söz berip kelgen biz. Бирок кылым карыткан казак элинин, кылым карытканнын кыргыз элинин улуу сөзүнө таянбадык па? Эр жигит баштаса төргө деп. Ошону жин жигиттер баштап алган экенбиз. Айып этпеңиз шайыр жеңе, айыбызды тартабыз. Жаксы, оган да келиштик. Жембай базар жырау турмаган бет, эш Нияз кете жүсүп жырланар деп. Төгөйүк жыр маржанын алдыңызга Bağasını beriñizdar tıñdap körip. Qazaq jırawlarının altın qorınday bolğan jır marjanın tartu etu üşin sizlerdiñ aldarıñızda özining önerin körsetetin Darın Memlekettik Jastar Sıylığının laureatı Künsulu Türkpendi qarsı alıp qoşemet körsetip qoyıñızdar. Үлгілі қалап айтардай Сөз асылын тер байт ақын болсаң балтаңдай Шыраулық дәрпің шайылмас үніңнен ырғақ төгіліп тіліңнен тәтті балтамбай Асқы табайда даусыңды еңірде көшкен шайтандай Семізін сөйле сөзіңнің Қысыр байталдай сөзіне серін тасқында тастан тасқа секірген тау жайлаған арқардай айтқар деп сені кім айтар көп алдында сөзіңді ау күйбек деп жатсаң айталмай бабына түсіп шын жүйрігі Тартып шалтармай қысылған жерде менің де үмітім көп сендерден қалмас деп шылбыр тарта алмай көре алмай халқым сендерді көптен бері көбеңсіп қалыппын тоғым шайқалмай кешіріңдер кемісін ал жасыл болса сөзімнің ағат кеткен байқалмай қадірімді білсең қай Қажетіңе мен дайын көгенде өлім арқаңдай Опасы жоқ дүниенің ойласаң бегілер мысалы Әуелі қызық ақыры аят шапқан жиын тарқардай Нағыздырден алғаулы би ақылдың сөзі кермек бейне бір шыққан шөптей Сор тап жерден ай Не болар екі көздің бірінен соң Ағаның сәні болмас ініден соң Шапанға шалғыз біткен дүниеден қосыңдар тіп бір өткен соң Дүниеден қосыңдар тіп бір өткен соң уадари қайтып мұнда бірі керсің ай Құрысын одан кейін көрген күнің астынды шатыл шердің шірігенсің ай
шамас той мен думаны сәлемді алып біз келдік қасиетті қазақ халқының құшағыңда шта қабыл ал Манастың халқы мындағы шайнасын далам шайнасана бұлбұлың тыңда сайрасана халықтың қабыл тілегі Аллаға қолды шайғасана қырғыз бен қазақ қосылып Сармерден ойынын ойнасана егемендікке 30 жыл шалқытып елін тойласана ел тыныш заман тоқ болып қазаның отта қайнасана дұшпаның қалсын күйініп асыра алмай айласана тектілік тура жолыңнан табаның әсте таймасана келешегі елдің кемел боп байрағын Barbalıqız, mıra kırgız mırzaları talantınızda tazim, önerinizde örgü çapsın deyip alıqıp jatışat. Şair jene, kezeginde ulu ustatım Tuğğanbay Abdiyev atausı aytçele. Poyuzdun iki jolunday, adamdın iki kolunday, çeçendin kımbat sözündey, adamdın iki gözündey, jer jüzünde egiz el kırgız kazak dep. Анын саңарындай кыргыз казакка бирдей таанымал акындар келип отурат бүгүнкү биздин Сармерден ойнобузда. Ошон үчүн анык атанын уулу, аты дагы азамат, заты дагы азамат акынга кезек берели. Жигиттердин атынан кыргыз республикасынын эмгек сиңирген артисти, ак таңдай акын Азамат Болгонбаевга кезек берели. Ақын қызымыз біздің арамызда да атарылтып арнай Қырғызстанға келіп отыр ендеше. Міне алдарыңызда сахнаның төрінде адуынды ақын қызымыз. Көптеген республикалық конкурстардың жеңімпазы Жансая Мусина қарсы алыңыздар, қошемет көрсетіп қойыңыздар. Айтыста керек шығар асқақ жігер қадырын кәрі түгіл жаста білер. Қазақ қызы азаматты құрметтейді. Азеке еркексің ғой, бастап жібер. Қазақ қырғыз бір туғаны Анда қадырыңырға жарасын Тұлпарымы қырғыз аман ба Тұқымы ғанан ай көлей манасты Бүгін айтыш болы текенде Қалқым ақындар келді баш бағып Ай көлдің ыры манастай, қарачың аламда тұрат сақталып. Абалқың елдің мұрасын абалап айтып атқарып. Өмірді басқан ұлуың ыры қарачы көліңді жатат сақталып. Силер алақаныңды чапсаңар мен жан саяны көргөнгө жадымдан турам ой шаттанып. Жарқыған сулу жан саяңы мен да сага жарқырабырдайым чапсалып. Күндөн түшкөн периштеңі гүліп келген жайды жан сая. Айдан түшкөн периште ағайын ала тобусту қарашы сүйіп келген жан сая. Ей, қасиет бер берген ар жақтаңын ұралымсың жан сая. Қараңғыда жан ұчу сен шырағымсың жан сая. Жанған оттой арға чану жалындайсың жан сая. Жай қалып өскен еділдің қарашы талындайсың жан сая.
Ağayın jurtka gelgende kanti belir beysin can saya. Bayırkı jambıl süyüm baylardın sen gevindeysin can saya. Muhtar menen Çıngıstın demindeysin can saya. Arkara gülcan oynuğun zosundaysın can saya. Gökçe menen Manastan göy kölgün Kırgız kalkının sen tosundaysın can saya. Anda gezegimdi bereyin oy can saya. Geremetirda can salan. Sayısqanda say bolayın. Jan saya perişte qız dep jatırsın. Nesine tirkesimdi maydalayın. Eline perişte bop kelgenimde perge joluqpayın aynalayın. Igagay go, igagay. Igagay go, igagay. Ey bawırlar. Jamırap jağırığım tauşındarga bir şırkap kalayınşı dausım barda. Jayıktın ökülügün ümit edim umtulup körüyünşı alşındarga. Kazaktın dalasınan kelip durmun sürünbe ötüyün dep ersinden de. Jaksılar sağımısındar esen bizin er birin jeke tulga narsındar ma. Kıykulap koysandarşı tirimiz dep orpağı batırlardın barsındar ma. Şağırğasın quanıp kettim birden baramın dep. Erekşe quanıp ben Bişkekimnin tigende toprağına tabanım kep. Bul jerde jaqsılar bar, jaysaŋdar bar, bul jerde hürmettäytin adamım köp. Aytısker baykeler bor, bar Osmanda sıylaytın qarındasım qarağım dep. Aytısker iniler bar, siŋliler bar, ömirdin qaldırmaytın sabağım köp. Rulas kandastarda barosunda şıkkasın otırın bärin tabamın dep. Şekara mukuyat tur karantin dep. Kırgesin el işine zalalın dep. Körürmen aman bısın esen bısın. Önördün işindegi adalım dep. Korkpay keldin derme bul oyunga akınnın karolöngdü batalatın. Sapalı vaksinasın alamın dep. İgagay go, İgagay. İgagay go. Kalaysın ağınım şabıttı. Buz baytın bolmız kalıptı. Bol aytı sözdün küresi paluanı sensin dağıttı. Jaqs aytı şasap körüyük. Terletip şayğa ketkendey terbetip jırmen kalıqtı. Bu onun sanap buldan bay. Sen ahtaratın jırganday. Kuğuluğum jok korkpa joluna kaqpan kurganday. Bir türlü qarap otsun qoy, qarsaldın da qız emes jalmauz kempir turğanday. Közündey biymen bekterdin, aydısta biren tekterdin. Jırların jetti baytaqqa qanatı menen kepterdin. Azamatsın qoy dep iyilip, joluna gelmez keptelgim. Osa aytısta az eke tabanından siz töbeğinden kün ötküzbeyin dep geldim. Ölenin aumay örnöktün, kösülgen gezde körnöktün. Tusap kelse tıngdarman kezin joğas de şöldötkün. Jaqs aytış şasa bugünde mıhtı bolıp şar bolattan osal bolmaz şölmektün. Tulparsın alış şabatın, kıransın mıhtı kanatın.
Мені де біле тыңдарман әлім бар асу алатын Теңізде жүздім кемедей мұз жару үшін салатын Кебіс емеспін қорық па шалшыққа батып қалатын Жарысқа баптап салғасын Қанатың достым талмасын Сен айтыстағы трактор Даусыңда гүріл зар басым Ал мені көрсе ағайын Көргендей болат ауылдың екі аяқты арбасын Абайла достым бірақта Жарысамын деп арба мен Бұралан жолға түскенде Моторың ұстап қалмасын Қалайсыз бұлай өзіңіз Мен жақта екі көзіңіз Көп күттірдім бе ренжіме Азаматсыз ғой төзіңіз Кезекті берді мен деше Алтын болсын деп ойларың Асыл болсын деп сөзіңіз Алырас желмі ғысмын деп айттыңы Бары бір айға күнгі теңейін Жан сая келсе қашыма Жан дүйнің үрін төгөйін Жәкем оу трактордан не пайда Сенен ақ құлаң болып берейін Ey Қазақ қырғыз ортосын Жан саяң ойлып жүрген сұлусың Айтыштың ұлды намысын қорғып жүрген сұлусың Желме ғысмын деп айтпа Ey Қазақтың далай ақынын сен зордып жүрген сұлусың Қасиетті қазақта сен бойдоқта жүрген сұлусың Мен сені қырғысқа келген малыңда қыз екен деп мақтасам Сен мені трактор дейсің да сені мұз екен деп жатпасам Ой, қырғыстан алып батаның оралға барып жан саям ой Өзіңде де бір трактор таппасаң Анда жарқылдаған жан сая Жан дүйне қолын чабалы Қазақтан жігіт табылбай Анда қырғысқан алып қалалы Мұвлақ елешек апалар алдына келсеңер қарашың апапақ жолық салалы Тетігі қайрат иман алиып министр жәке сізген өкіл ата қойып алалы Ошынды жарық болот мұндан да қарашың ей Жан саяның жамалы Ошыл жағын ойлығын Меніндан ошындой болот бол жолым Анкені қырғысқа келім болғының Сенім Манасқа келім болғының Бай Азамат Уазыке Бұл бала өліңдерін саралайма Көңіліне жан саяның қарамайма Келім бол деп жатырсын Қырғызстанға Әр асып бара жатсын бала қайда Бағана тыңдадың ғой Айгүл апамды қордайға қаламын деп айтып еді Сендерге немене сол жарамай ма Игагай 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 Ақынға болмау керек тілі дұшпан Аман сау қалып едім мұңырыстан Бойдақ деп сақынаға шыққан сайын Ақындар тиісет әр бұрылыстан Әйтеуір мені жәмән сүреттейді Көзіне көрінгендей тірімістан
Buyursa bolaşakta tapkım gelet, adamdı as işetin bir ıdıstan. Әйтпесе маған доңай боп жүрген жоқ, әргімнің байы менен қырылысқан. Birimiz birimizge tarılmadık, talga jauğıp otsak da kara suudı. Kırgızlar koblandını jaksı görüt, al bizler onatamız manasındı. Bul jerge şoğan Vali hanıp gelip, aralap Alataudai daraşındı. Zerttedi dastanındı, ən köyündü zerttedi, ormanındı ağaşındı. Toqtoğul Jambıl menen aralasıp, көрсетті екел қалай жарасуды. Айтматов Шаханыптың достық үлгі, біріні ал біреуі ағасынды. Елмербек біздер үшін текті тұлға, бойына жиып өскен барасылды. Біз жақта ақындармен кеп айтысып, жырына тәнтігіп ет алашымды. Осындай байланыстар үзілмесін, достықты дәріптейік данасынды. Таппаймыз сізден артық бауырларды, таппайсыз бізден артық жанашырды. Бір туған қазақ қырғыз арасында татулық мәңгі болсын жарасымды. Şart bulgasın sınalamız. Keşeden meyman kılıp jatırsızlar, İltipat izgilikti kubalamız. Buyursa biz jaqada kelinizdir, kelsengdir biz erine kuanamız. Birinci bayterekti körsetemiz, körsetpey onu qalay turalamız. Almatı barsaq şıgıp Köktöbege atbasın Şımbulaqqa buralamız. Жайыққа алып барсақ мен туған жер рухым батырлардың ұғаламыз. Тербетіп Құрманғазының күйлерімен әнімен Салмұхиттың суарамыз. Арқаның сардаласын көрсетеміз, бабадан қалған бізге мұранағыз. Аз еке қорықпен қорықпаңыз шетел ғой деп ішіңнен неше түрлі құрап аңыз. Біз қазақ баяғыдан құшақ жайып Үйге бір айыр қалпақ мейман келсе, құрметтеп төрімізге шығарамыз. Жан саяң ілгері қан манастын жанымдан о тажиктен келіп, апамыз қаныкей апам сүйеніп. Oğandan gelip perişten ay çürökte yapamız semeteyi getilenip. Eğer sen gelsen Kazak'tan, tarıkta kalasın da tübölük. Üçüncüsün alardın sen bulusun can saya. Ay tışırdap kırgızka bel budosun can saya. Kazak kırgız ortosu, yet jürektin toltosu. Aytış kurup ırdaybız, can saya gelgen eken dep, jalpı kırgız sıylaybız. Kalay kazak menen kırgızday, jakın elden bududu. Taraz menen talastay, asıl elden bududu. Karabalta merkedey, dorday menen kurdayday. Birde elden bududu, gödünü büs jarakıgan. Elden joğuru, avaltadan kırgızka, konuk degen joğuru, can saya gelgen eken de barıbız alakan çap koyodu. Ey kağdayın can saya, aytış degen önürdüm bağıtısın can saya, avalkılardın kazakta, davışışın can saya, görüptürdüm otturun, jakkanısın can saya, kızdan çıkkan kazaktın,
Арыстанысың жансая, айтыш құрып қазаққа, дастанысың жансая, қырғыз менен қазақтың қарашы тапқанысың жансая. Айтор біз дағы қонық болулы, Алматы менен Оралдың ала тосынан алпара, сенден аман жүр қазақта, ең ерге бұрдап жансала, бізді қырғыздардан қарайбыз жәкем төгеттеп тамшана. Қағылайын жансая, сен қазақты дағы сүйесің, бұйырса қырғызды дағы сүйесің. Өмір деген ошондай айтыштан өтті мүлетің. Сен қазаққа дағы жағасың, қырғызға дағы жағасың. Анкенің айтыштан шыққан данасың. Мышығыңды таштағын, ақпатан алсаң қырғызстан. Қазақтан арыстан жігіт табасы. Бар болыңыздар, ақындарымызды қоштап қолдап, қол шағып қоялы. Қазақ ақыны жансая, қырғыз ақыны Азамат Болғанбаев. Бар болыңыздар, бар болыңыздар. Озылып бірге ақчудай,
Ok şoşpus iki tamçıday. Jigiti batır ekeldin, kızları sulu ayçıray. Tuğanım gelse ırmenen, turamın kantip tanşıvay. Emese ır sandığın açalı, ırıstu jurtka çaçalı, ırıspay menen şamşıday. Anda obondu ırga kezek beneli şair jene. Talserler Sararkanın sanedi batır palvan şetlerinden naredi. 80 gölden ıstık gölge olardın jetip jatır Gakkul etken sälemi dey otura. Barakelde. Biz sizlerden aldarınızga Kırgız eline, Kazak elinen sälem retinde Ükülü Bıraydın Gakkuanın alıp gelip oturmız. Ol ändi orındaytın sonau 2000-ші жылдары Oş kalasında Oştın Әсем Түндер ай деген республикалық үлкен конкурста қанжығасына бас жүлдені байлап, дәл осы Ош қаласынан бір көлікті мініп қайтқан қазақтың ерке қызы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Ардақ Исатаеваның орындауында қабыл алыңыздар. Оғалы, оғалы. Barbaros. Кичинекей шагыбызда Кыз Жибек көркөм киносун көрүп чоңойдук. Ошондогу кадимке Кыз Жибек ибизден төлөгөн мырзага ырдаганыры мынакей керемет келиштирип ырдап берди жебиз. Эми биз төлөгөндү табалы батырлар кандай дейсиңер? Баары бу төлөгөн. Бар, Ерке бала, сіздер жақтан да ырдап жіберсеңіздер, жауап болса бізде қуанып қаламыз, болмаса біздің әніміз де ырымызда дайын. Дайын болып қалды, ұқсайды дайын болып қалды. То бұл-бұлы, ала то жүзі, Қырғыз Республикасының еңбек сіңірген артисті Тоқтабек Асаналиев жауап береді. Kandırgal
Toktabek Asanaliyev. Bar bolunuz. Bärekeldi, bärekeldi. Jigitterge bizdin de jawabımız bolsun. Balıkka tayasudan tereng oñay, aqınğa qara sözden öleñ oñay. Xalqıñğa adal qızmet etpeseñiz, ataq pen abroy keler moñay dep Kenen Nazırbayev atamızdıñ bastau ändi aytqan eken. Endişe däl sol änmen sahna törinde Aldarınızda Kazak'tan erkek kızı, Kazakistan Respublikası'nın medeniyet kayratkeri Şolpan Darjanova'nın orındağında kabıl alınızdır. Жакшы ырга жакшы ыр менен жооп берели. Арабызда жигиттердин мыктысы
alım kılıp kuat talantuğuna ırgezegin berere. Jaylogo gana çıkkana çetindey, jamalıñan aydın betindey. Jağdayına tapsan oynop gülçü, jalıñdu jastı getirbey. Men jalor va turgan kezegim, alda jardamı joğay. İyiya, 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 apatay çetindey. Adırga kana çıkkana çetindey, iyi aktığınan aydın betindey. Aylasını tapsan oynop gülçe, altınday jaştı getirbey. Men argasıza turgan kezegim, aldan apasız kalgan. İyiya, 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 apatay çetindey. Kıştoğu gana çıkkana çetindey, kızılına çoktun betindey. Kıyağına itartsan oynop gülçü, je kırçınday jaştı getirbey. Men kıynalıva turgan kezegim, alda kıçıtta kalgan. İyiya, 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 apatay çetindey. Jaylogo gana çıkkana şetindey, jamalıñan aydın betindey. Jağdayına tapsan oynop gülşi, jalındu jastı getirbey. Men jalorva turgan kezegim, alda jardamı joğay. İyiya, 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 apatay çetindey. Bərəkeldi, bərəkeldi tamaşa. Bizdin de kızlardın arasında Yedil Jayık bak bergen mandayına. Altın söz sap bergen tandayına. Kırgız Kazak kosılıp şırkasa da Muhit'tin enjide mi Ülkön Aydayına? Muhit'tin ene Ülkön Ayday enmen Kazakstan Respublikası'nın Eñbek Siñirgen Kayratkeri Batıs Mektebinin dastırlı әншісі Айгүл Қосанованың орындауында. Қабыл алыңыздар. Yeah.
Barakelde, barakelde. Jigittin kolunda bürküt, iki kanatın kağıp, göktü samap talpınıp turgan mezgil, bu kuştun iki kanatınday kırgız eli, kazak eli, bir bor, bir tuğan elimiz biz be. Kezeginde mınday da baytatken, aytulu oşol sarmerden kırgızka dağı dal gelgen, kazaka dağı dal gelgen. Kazak kırgız dostluğu ilgerten beri ırdalgan. Kırgız kazak bir basıp içen doğurdu sındalgan. Gökçe menen Manas bir, Gökçe Toğ menen Talas bir, Muhtar menen Çıngız bir, Muğdaşım kazak kırgız bir, Doğruz bir, Doğuş bir, Dombura menen Komuz bir dep. Anısın arınday dombura ünü şankıldap, komuz ünü şartıldap bir keremet sarımerden ötüp çatkan mezgil. Emese, ır jok ötör ömür bat, ır menen bolsun gönül şat. Kazaktın solu kızına joop bersin emi ömür zak. Aygül sulu ırdağanda men begim ay sulu nelestetip oturdum. Anan emi tarıkka göz çaptırıp, Ошол Бегимай сулууга болгон Ырайымал атабыздын керемет арзуу бар. Ошол Ырайымалынын ырын ырдап бергим келип отур. Баракелде, баракелде. Кайыптан гана падаңа Çırağım kadırla uçuraşkanga kanağat kılıp duramın Tabına gelgen ekensin talpını uçar uvağın Tasında vaytkan gevine tazele kandı kulağım Esime saldın erketa ezel kocaştı uvağım Ukkansıp kaldım ününden karağım kazaktım öltürdeyi bulağım Жылажын гана сынды да ой доғушуң Жылулығын білгізген жақшыла бұққан адамдың Жанына құват кіргізген Тоқтоп қалған жүректі тоқтосыз қайра жүргізген Тоғылында ашылған менің тотеле құшыме сен кімсе Қыдырып қана жүріп Sulusun kazak kırgızdın Şanülü toygu tuş gelgen Şamalı belen kırgızdın Cev olmasın aylıman adaşıp Düşken asmandana Karakım carıgısın Bine cıldızdın Kılımda kızdın atılık Kırgızda kızdın çaçılık Kızıgın görbet düğününün Kısıyla basmakuluk Kırgı yetmişe sulu kız biz sana kılalı kurmat başırıp Kızarıp ışkan ekensin ağı kızgaldak güldü açılıp Karıganca saparım sen kayakta yürüdün yaşınıp Bucuray vermeye kabus boş otu dem suluğuna Bozukunu cölüşüp bunda boz baldar turattın aşığı Buralıp basıp yürgeninde ay belestin kızıl gülünde Avazın senin ne sonun burakan ergenden günündey Kay yerden önü özgönsün karakın burada bilinbey Yemi sen kimsin atın surayın ata tekinden uğayın Atağın kim aylın kim Ağalar aytçı dayının kim Soğudun ulatkan soğuk tamır kaynın kim Urugun kim tenin kim Uğayın aytçı jönün kim Tasında oğun aytçı sadağana seni talpıntkanan eli cerin kim Degen eken Ой атам кыргыз жаралганын мындай тамаша айтып жокпаганын дейим да деп баягы кинодо айткандай. Барекелде. Жакшы бир ырларды ырдап беришти. Эрке бала жигиттер. Оо! Кыргыздардын бар эди ой булбулу. Казактын да сайрайды сол булбулу. Халыганы булбулум шыркалганда шашылмай ма? Шуак боп тойдун нуру. Баракелде. Кошеметтериңиз кайда? Элде кара жигиттер.
Bulbullarda bir koştap koyalı. Kazakta sırnay men ən aytu dəsturi var. Bizde sona jolda salıp ketken Nartay, Mayra, Şaşubay sındı osı sırnay men ən aytu dəsturin jalgastırıp kele jatkan, sol amanatta arkalap kele jatkan Kazak'tan erkede sulu kızı, talantı kızı, Kazakstan Respublikası'nın eñbek siñirgen kayratkeri Klara Tölenbayevanın orındayında bulbulum ənin kalğanı. Kabıl alıñızdar. Barakende. Oturgan bir günüm var. Kolpırgan kızgaldaktay hayran ömer. Harra umay, kaza durmay, sona diken bulunum. Man günüme utatiday, os oturgan bir günüm var. Jalgan eken körgönün, arman eken görmegen alar bulmam. Man günüme utraday, os oturgan bir günüm var. Jigitter tirşilik tal silasım jer. Kadirine altın basın jerde kalar bulmam. Tatiday, os oturgan bir günüm var. Jalgan eken körgönün, arman eken görmegen ay. Änim jaqsa, ben salşay, bahşadagı bulbulum Aytulu ırçı Altın Ündü Altınbek Kalenov. Kabul alınızlar.
çınında aysın qodey mağa jarı bol bosoy emnemin dip sağınamın kokustan tarınsan da içim tüttöy hayrılay görgün gele ta münöt İçim tütbey Kayrılay görgün gele Ta münöt sayın Kayrılay görgün gele Ta münöt sayın Berekeldi Temenedey boyuna Tirekdey oydu batırgan Uşu makal aytu kesege Janırsın. Kızlarga kezek bereli jigittere. Er jigittin ölgeni yessiz bolsa, alganı. Intımağı var eldin, jarla süylet çeçeni. Intımağı joq eldin, javıla süylet neşeni. Kemel jigit keşirimdi. Mingenin gülük bolgon soñ, aştan toyudon kalgan soñ, gülük tügüne payda, alganın sulu bolgon soñ, arkırap betten algan soñ, sululugu ne payda. Kıysık ağaş üy bolmaz, kınır jigit bi bolmaz. Ağa tuğan kimde jok, sıylaşpasa jatça jok. Jaman söz tas buzadı, tas buzbasa bas buzadı. Kızdın kızday, kıştın kıştay olgon jakşı deydi. Жигит жақсысын султан дейді, ит жақсысын сырттан дейді. Екі доо бір келсе, амалыңдың кеткені, екі қатын бір келсе, ажалыңдың кеткені. Жатып сөйлеген жігітке жараспайды. Алған келінің жақсы болса, балаңды бастан төрейсің, алған келінің жаман болса, өз балаңа өгейсің. Abi yirdi adam irikpeyt, akılsız jitter birikpeyt. Er jigittin moyunda kılarkan şirmeyt jigitter. Akku jok jerde gül görksüz, ayal jok jerde er görksüz. Türkmen törün bermeyt deyt kazakta. Jakşı kız jarkıldagan aynektey, jaman kız tüy tüşkön çaynektey. Bir arığın bildirmeydi, itke sırtın kampaydadı. Жигитке жет өнерде аз деушет, қазіргі заманда 70 өнердің өзде аз жігіттер. Жақсы қыз жақадағы құндыз, жақсы ұл асмандағы жұлдыз. Жаман етікші біз таңдайды, жаман жігіт қыз таңдайды дейді. Қара қыздың ағынан емес, бағынан дейді. Қоянды қамыс ерді намыс өлтірер. Отқа келген қатынның 30 ауыз сөзі бар деген сөз бар қазақта. Біз осы менен тоқтайық. Мақал мәтеліміз Құдайға шүкір қазақ кенде емес. Сондықтан әдеп сөйлеген сөз жардамы өмірлік сөз жардамы 3 күн. Рахмат жігіттер. Жақсы. Қыздарға жігіттерге қол шағып қоялы. Қырғыз қазақтың мақал сөздері, ақыл кептері, мақалдары айтса ешқашан түгенбейт. Күндіп, түндіп, күпілдіп айсақтағы чети ойылбайды. Еме шайыр жеңе. Абдан бір жақсынақай көрініш, абдан бір жақсынақай мейірім, жылулық, жүректен шыққан сұлулық, екі елдің достығы үшін, екі елдің ынтымағы үшін қыз жігіт сарымерден ойынын ойнап отырамыз. Азыр ұшыл мезгілге чейін жігіттерге, қыздарға сары есеп салып отырған төрімізді көрік болған қалыстарға сөз берері. Мен Birinci sizlerge kelejatkan ulu Kırgız devletinin egemendülügün 30 yıldığı menen çın jürekten uşul jalpı sarmerden de oturgan önerpozdorun atınan salam aytıp den soğulukka alıp kuttuktay geteyin. Kırgız menen kazak kuştun eki kanatınday, gözdün eki karasınday Тоонун аркы берки бетиндей анан кийин ушундай салыштырып келатат. Бул кылымдан бери келаткан эки элдин чакындык, бир туугандык,
çın ıklastan çıkan bir borluk salıştırmalı tuğandık sözü. Men suktangan kızlarım, karındaşlarım geliptir. Sizlerge men tazim kılam, önörünürge. Kırgız menen kazaktan gelatkan uşul ulu önördü. Bugünkü gün geçeyen uşul bir yerin böksötpey, çaypaltpay, tögültpey, cırtıp cırbay, bulgabay, taptaz alıp gelatkan uşul baldarga men razı olup, oşanduktan teñelen olu bereliçe. Bizden Kazakistan mumbralgan bişlerin ortağa şahırga ruhsat etinizdir. Kazakistan Respublikasının memleketlik saltanat bi ansamble şaşu bi men sizlerden aldarınızda öner görsetet. Hoşamette payınızdır. Дүрүкүргөн болчолор болсун. Эмесе алдыңыздарда ток тогул сатылган фатындагы улуттук филармониянын алдындагы Нурдин Түгелев атындагы Акмарал мамлекеттик би ансамблинин жигиттери дайын болуп калды. Бийчи жигиттерге кезек берели.
болды бізде. Ән тартыс, ыр тартыс болды. Енді күй тартысқа кезек берсе қалай қарайсың, ерке бала? Керемет болады. Авалтан бері аталарымыз үш қыл қомызды мына ұшыл күнге чейін даңқтап, мақтап бізге мұрас қылып қалдырған ошол ұлылардың жолын жолдау ізін іздеген анық өнер шеберлері бар. Қырғыз елінің қомызын бүтіндей дүйіне еліне даңазалаған айтулу атақты уул атқа қонған қомызшы жігіт Закирбек Дүйшенбек ұлына кезек берелі. Бәрекелді ерке бала, құрметті көрермен, ендеше қазақтың күй атасы Құрманғазы атамыздың Дина апамыздың ізін жалғастырып үлкен аманатты арқалап келе жатқан қазақтың арқалы қызы жас болса да қазы көптеген республикалық конкурстардың лауреаты атанған Сабира Бибатырова қазақ елінің атынан күй тартысқа шығады. Қошемет көрсетіп қойыңыздар. Еркебала, бір нәрсе айта кетейінші. Сөздің айтпасаң атасы өледі дейді, иә? Рұқсат етші жаным. Мына тыңдаған күйлеріңіз қазақтың көне күйі Ақсақ құлан деп аталады. Шыңғыс ханның ұлы Жошы хан
dünyadan ozganda kaytıs bolgan kezde Şıngıs Khan'ga kalay balasının ölümün jetkizerin bilmey Kazak'tın ol kezde dombırası 5 şekti bolgan eken sodan kelip küymenen joktap küymenen joşkanın dünyadan ötken Şıngıs Khan'ga jetkizgen kezde aksakulan küymen Korgasın koygan eken Kazak'tın dombırasına sodan Kazak'tın dombırası 2 şekti bolgan sol güydü tıngdadıñızlar Sabira kızlarınızga koşamet Ol cevap koyalı, bar bolunuz. Domburacı çiver, bana Kazak kızı keremet dombura oyunu gönüllerde kadar bizden çıkıp duralı.
Azamat Sığar. Kol çabalar bolsun. Demi şairşige kezekti kayradan jul obologon obondorgo bereli. Alınızlarda Aykül Tobu. Шайыр жеген. Арқа қозды. Абылайдың басында шаппағанда атаңның басында шабасың ба дейді қазақ. Сіздер бес жігіт бірдей шығып квинтет боп айттыңыздар ғой. Біз дуэт трио болып квинтет шығарайықшы. Кеттік қыздар. Қандай ғажап ел деген Туып өскен жер деген Әлді деген анамның бесігінде тербеген Балалықтың бастауы Даналықтың дастаны Аяла Жазира да да мама
Barakende, barakende. Tamaşa aytıp, ıraytıp, tartılmağan kızdaray, kazaktın öltür suusunday şankıldağan kızdaray. Karachi, keremet soonun ukmuştuuday ır boldu. Kol çaap koolardak tagayın tugandar. Dağı var eken e? Aşo çin çaba Para geldi. Kıyıkırıp dodun sala. Vali, kol çabalarım olsun. Var bolumuzlar. Şairjeñe mına uşul ırdın jaratmanı kazak eline, kırgız eline, bütündöy uşul jer jüzündögü adamzatka, düyne eline, attın kaşkasınday tanı bar bolgon Aşıralı Aytalif degen атабыз болгон. Айтулуу таланттуу агабыз Адилет Кожобергеновтон угалы. Алгачкы жылдары казакка да кыргызга да бирдей эгемендик жаңырганда, жаңыдан эгемендик алганда Казакстанда айтыш коому жанданып, Кыргызстандан акын чакыртат экен. Айтышка 10 күн мурда тисмеси бар, Ашыралы Айталиев барат экен дейт. Барса айтыш коомунун төрагасы айтат экен. Кыргыздын сакалдуусу баштасын, казактын жашы баштасын. Жаныңызда турган жаш бала казактын эң жаш акыны. Сизде экелге тең акын болсун, сизде элдин батасын алсын. Кары келсе ашка дейт, жаш келсе ишке дейт. Казак жергесинде айтыш болуп атканда казактын домбурасы биринчи жаңырып, казактын акыны биринчи ырдаса дедигиле. Ашке сиз макул болсоңуз дейт, ашке салтты билген киши макул деген экен. Ошондо казактын жаш акыны ашке менен учураштырат дейт. Қолың киер болмаса темір көсөв, тілбезейтін қуларыңын оймешөв. Ақының битім болсын айтып берші, ашыкен аспандағы жылдыз нешөн. Десең андаш кемді,
Koy ettiğin damı çok toy tuz buz bosa. Asmanda cıldızlı kimse daptır. O babam çalkalap çatkan kız bul bu sen. Aşık hem kız deytin geptin saldı. Aşık hem kız desteytin kezin var mı? Kazaktın kaysığısı time gedi. Aşkı jastığındı nesi kaldın desen anda aşkım. Jarışat kanday aysam da babadan cürek casasız doy karsam da. Sarsana vur baba lapan o cirkin o put pargatın algan desen da kazan desin. Ar jaktan da şarkıraytın alağarga. Bir jaktan da şakıratın balağarga. Karıdın desem jasmın dep turasın koy. Aşka tokal alıp versem barasın bani. Desen andaş kendi. Ermek bulur arzanga kumraşar doy karganda. Gelip getip doy turayın. Obadan dike kıydır apani. Tamasha kurgan ekendi. Adalet Hojabergenov. Çok rahmat. Arka mektebinin amanatın arkalap jürgen aramızda Kazakstan Respublikasının eñbek siñirgen kayratkeri Gülmira Sarina kelip otur endişe koşamettep. Halıgan tıñdaŋızda. Gül alıs diydi bu körmüğün kesede avulun şalğa yibiu halqamay gün çıkar gün gülümde ölmüğün aman jür kayda jürsen tuosun maya o ya hev altınım may künüsün may aman jür kayda jürsen tuosun maya. Aman ba özüm görgün bala şağanay jezimde o görmegele ayık gün bolda jürüşim selim jolda minde sağanma. Gülmira, Gülmira, bündük elim ben sana. Ömrümde çoğaltıp, gülüp koyca sen mağa.
Kazak Respublikası'nın emgek sinirgen kayratkeri Gülmire Cevizke bir kol çağıp koyuluşa. Talantınızka tazim. Boralday menin taygaktan bozosunu çöp çay çattım. Botoday kızı kırgızdın uy bozoday içti kaynattın. Kordaydın aşal calında dordaydın arka boyunda bol coşkun cildin cingisin ay gütüp bir alsan sonunda de vurdağın eken deyip emi şair jeñe ekeubiz ırdasak taŋ atat anan birebiz raymalı birebiz begimay kılıp anan bakka taŋıp örttep salbasın alatoodo şaŋşı uçkan bürkütündey şumkırınday şukşurulgan Ajıbayev Kubanak ağız cevap bersin. Köçelerden götkörüm Suktanamın gözelekten ötkörüm Çılmandaymına barısına değişip Çırmamda men mınçalık öpüm Şekten besin görüp bilgen cahındar Şerikteşim mende da var asılcar Sur vallam çeçeke yingesen da Sulularga suktanuga yakın var Ey sulularga suktanuga Sulularga suktanuga yakın var Olon çaştı göçölerden göpkörüm Morgup taşıp oşol uzama düzgörüm Oluk kandeyi surabağın aytbağın Otuz yaşta lemem mınçalı göpüm Şekten besin görgün bilgen çağındar Şerikteşim müyümde var asılcar Sur vallam çeçeke indesin da Sulularga suktanatın hakkım var Ey sulularga suktanuga Sulularga suktanuga hakkım var Kırk maç açtı Kazakistan'dan göpkörüm Kızıganın güyüp canı vürtünüm Kıyalım dey cana aşamın bir basıp Kırk yaşımda men mınçalı göpüm Şekten besin görgün bilgen cakındar Şerikteşim müyümde var asılcar Sur vallam çeçeke yindesen da Sulularga suktanuga yakın var Ey sulularga suktanuga Sulularga suktanuga yakın var Şekten besin görgün bilgen cakındar Şerikteşim müyümde var asılcar Sur vallam çeçeke yindesen da Kazaşkaga suktanatın hakkım var Ey sulularga suktanuga Sulularga suktanuga hakkım var Sulular hoy Suktanuga sulularga suktanuga hakkım var Bir gece kalkıp kalkıp kalkıp
арманай айналайын қарағым ай бірден бірден жаралдың жүрегімнен кезіп кетіп кезіп өзің қайдан табалмай арманайым қарағым ай қайнай жүрдін жаралдың жүрегімді езіп кетің енді қалсам қайдан табалмай арман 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 Барбарыңыздар, барбарыңыздар. Бұл-бұл үнді ағауыз Мұнарбек Чобиев ағауызға үргезекін береді. Жашын гүлдей жай қалып, айылды қолым түрлінген, Ақжібекте бұралып, бала пандай етен өсті. Басқаны солын маралдай, біздің ала тонын. Жарығы тоны жаққандай таң сүгіріп жарытырап алтын нұрын шашқандай қызыл бір таңыл еледі біздің қырғы күйші Парахот жолға шыққандай қанатын тарапқа түрдік Деңізде шардап жатқандай Көркі бір сынды бетайдай біздің көңілі шаттай Қазақ екі ел егіз едік, екеуіміз бірге жүрсек теңіз едік деп. Жетісудың дүлділі Кенен Әзірбаев айтып өткендей, Кенекеңнің ой жайлау әнін сол Жетісу мектебінің көшін бастап жүрген Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Ардақ Балажанованың орындауында қабыл алыңыздар. Шырқап ұртаңызда Жиылған елім жұртым жас пен қарай ой жайдем Ақ жәйнек сарсам ауырын тұрса қайнап отырса Қыз боз бала күліп ойнап киінген Қызғалдақтай қыз келіншек сапырса Сарығымыз құлан ойнап қуарған Кәр ағаштай қақиған жау жас шақты Өткізелі күлді жайна бой жайна Ой жайна оға тағыныз көп дулатқа Да уазаматта ой жайды уай Жиылып қыз боз бала қырындасып Серуенде бір тамаш еткен жастық шақтай ой жайды Қолға ұстап қызыға бұл жан
жаныңның ойнап күлген ой жайлау. Бар болыңыз, бар болыңыз. Тіл өнерін өршіткен жаңылмашқа кезек берелі шайыршеңе, қыздарға кезек. Үш жаңылмаш. Шайымның шай-шайнегі мосыдан түспес. Мосыдан түссе ашы деп ішпес. Ашы деп іште ыссы деп ішпес. Шайымдың шай-шайнеге мосыдан түспесін, мосыдан түссе да ашыдан түспесін, асыдан түссе да ыстық деп ішпесін. Торабы? Рахмат, Оразбайке. Бәрекелді, бәрекелді. Үлгілік үйретуден, үлгерілік үйретуден, үлгілік үздіксізден, үздіксіз үйретуден. Не барың мені қарадың? Оразбайке, орныңыздан тұрыңыз әме. Үлгілік үйретілген, үлгілік үлгілерден, үлгілік үйбілерден қырқысқа тыйылып келген. Оқшастырдың ба? Оразбайке, оқшастырды, оқшастырды. Шалғымды саптап шөп шап, шөп сапсаң көп шап, көп шапсаң шапшаң шап, шапшаң шапсаң шар шап жат. Мені сауай. Шалғымды саптап шап, саптап шапсаң бат-бат шап, бат-бат шапсаң бат-бат шап. Қой. Шалғымды саптап шөп шап, шөп шапсаң көп шап, көп шапсаң шапшаң шап, шапшаң шапсаң шар шап жат. Шапшап шап, шапшап шапсаң қача шап. Ай. Сен шөп шапқан баласың ба деген? Шөп шапқан жей, шап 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 отпай. Чоң шалғышылар бар екен, чоң шалғышылар. Шалғыңды шаптап, шөп сап. Саптап. Саптап. Шөп шапсаң көп шап. Шөп шапсаң шөп шап, шөп шап. Чал шалғы шапты. Шалғы шапқан шалды чаян шақты. Чал чаңырып, чұңырып чайқанаға қашты. Чайқанадағы чалдар чайдың чәбесін чайқап чалға шашты. Шал шалғы шапты. Шалғы шапқан шалды шаян шақты. Сосын шал өліп жатты. Арекет қылдыңыздар, арекет қылдыңыздар. Қаншалық бір деңгейде оқшастырды, оқшастырды. Бүркітшілер бүркітін тамағалай ба? Бүркітшілер бүркітін тамағаменен тамағалауса, біз бүркітімізді тамағаменен тамағалауай, кім бүркітін тамағаменен тамағалайды? Керемет. Дәл осының қазақша аудармасын айтамыз. Оғалы. Оғалы. Балалар, балалар болыстың бағына бармаңдар, барсаңдар баласы Бекболат бастарыңды беске бөліп береді. Ай, бүркіт қайда ұшып кетті? Ай, бүркіт бала болып кетті, ай. Бүркіт жөнінді айтып отырды бияқта. Е, оқи. Бұл жігіттің несі дарты бүркіт? Сияқтықы бала деймі, бала деймі, деді. Мен жанда бала көтерген бүркіт отырды, бала қылды. Дұрыс қойын сіздер, чал, чал дейсіздер. Біз енді баланы айтып жатырмыз ғой. Ой, жігіттер... Ана баладан басқа кімді айтады? Жігіттер бүркітті айтады ғой, ғана мен бүркітім. Бар ба, жоқ па екен, ұшын әлі оғарыш. Бар оқшайды, бар оқшайды. Бүркітшілер бүркіттің томоғылы ғой ба? Бүркітшілер бүркіттің томоғы мен томоғылыса, бес бүркіт үзді томоғы мен томоғылы ғой, кім бүркіттің томоғылы ғой? Ей, барекелді! Жарайсыңар! Жарайсыңар! Әкелді! Данышындай болшы, Оразбай ке? Қа-қа қырғылар, қамыш түйі жорғылар. Жорғылар деп кем айтат, жорып жүрген кеш айтат. Кеш айтат деп кем айтат, кешенеген тай айтат. Тай айтат деп кем айтат, тай енесі бар айтат. Бар айтат деп кем айтат, баяғылар да айтат. Қар-қар қырғылар, қарысында жорғылар. Қарысында жорғылса, ел, ел ісінде жорғылар. Қар-қар қырғылар, қарысында жорғылар. Қарысында жорғылар. Сегіт, сегіт деген 6-8 жыл болып кеттік жер сияқты. Мен нарында жүргенде еңгіріп жүргенде еңгіредім деген сияқты болып кеттік. Онда бізді тез-тез айтамыз солай. Ақсыңғар қыстың асылы айдыннан таңдап қоғалған ел ішінде жүрегі деп. Тоқты толы жаңылмашты. Шайыр жаңа, төрімістің көркі апаларымызға бір сөз кесегін берелі. Қол шағып қойалы. Бүгінгі сар мерден ойын сауық әдемі мерекелі кешіміз құтты болсын. Қырғыз халқының сүйікті де қадірлі мерекесі сар мерденге келіп, төбеміз көкке жетіп отыр ағайын. Мынау қазақта базар деген жырау болған. Мынау сіздерде манас деген
өнердің, қазақ халқының, қазақ фольклорының ішіндегі ең бір шыңы, ең бір шырқау биігі бұл Манас эпосы. Бұл жыр бүкіл дүние жүзілік әдебиет пен мәдениеттің алтын қорына қырғыз халқының қосқан үлесі дер едім. Ал қазақ халқының фольклорындағы бір ерекшелік биік шыңы әр аймақтағы қазақтың телегей теңіздей тебіренген ғажайып мектептері деп айтар едім. Осындай ғажап сұлулығымен тарихтың бетінде қалып отырған қазақ пен қырғыз елінің мәдениеті, өнері, салт-дәстүрі, мақал-мәтел жұмбақтары, қазіргі қыздар мен жігіттеріміздің айтысып отырған жаңылтпаштары біздің халқымыздың сонау байырғы тарихымызды, әдебиетімізді қозғап, бүгін біздің жанымызға жан бітіріп, рухымызға рух беріп отыр. Мынау қырғыз елінде біздің сүйікті де достығымыз оласқан, бірлігіміз бірлескен, тәуелсіздігімізді де бірге алған қайғымыз бен мұңымыз бір, шеріміз бір, қуанышымыз бен шаттығымыз бір, тәуелсіздігімізге 30 жыл толып отырған қуанышымызда құтты болсын. Өзімнің көмейімнен бүлкілдетіп, бір шағын шумақ айтып берейін. Баракелді. Сөйле десең, сөйлейін ғау, көңіліңдай сөзбен делбейін. Жез бұйдалы мен наршаң, қосыңды артсаң жетелеп елпен деп неге ермейін. Ақыласың менен тыңдасаң, сөзімді пұлдап несіне, бойымды балап кернейін. Дабылымды есітіп құмар дейді көрмек көу, сонау жатқан төменгі қастарханның бойында, 12 ата байлау, жетіру әлім шүменнің, мен едім даңқты шайырау. Әй, қабыл алмай алдымнан қазақ қырғыз кеткен жоқ сөзімнің болса қайымай. Осы отырған әлеумет көңіліңді жырмен ауласамау болады қанша айбай. Бар болыңыз. Бар болыңыз. Рахмет, Алла. Мынау Тәңірдің жаратқан сыйы қазақ қырғыз елінің өнерге байлығы. Көңіліміз қандай кең болса, өнерге де сондай бай еліміз. Сондықтан да бүгінгі мінекей осындай сар мерден деген қыздар мен жігіттердің ойыны, мерекесін ұмыттырмай, атадан балаға, ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп отырған бүгінгі мынау кеш бағдарлама телевизиялық жобаға, мінекей ұйымдастырушыларға мыңда бір алғыс айтар едім. Мынау мемлекетте шегара болғанмен өнерде шегара болмайды. Соның айғағы бүгін болып тұрған секілді. Сондықтан да мен қазылар алқасы болғаннан кейін табылды ағамның сөзіне қосылмасыма ешқандай дауым жоқ. Өйткені өнер жігіттерден де ғажап үндерімен тамаша өнерлерін ортаға салып жатыр. Біздің қазақтың сұлулары мен арулары да ешкімнен кем түсіп жатқан жоқ. Бірінен кейін бірі сызылтып, әнін салып, не бір қылықтарын көрсетіп жатыр. Ал енді қырғыздың жігіттері мықты болсаңдар, осы қыздардан алып қалуға жүректерің жетсе, көрейін енді. Олай болса, өнер тең түсті. Қырғыз жігіттеріңізге және қырғыз халқына
Халык күйе Акку деген күйді орындап берген рұқсат етіңіздер. Ақерке Тажибаева бар балаңыз. Қыл қобызға, анда біз тағы қомыз
Güysi menen жооп берели. Нурбек деген мыкты жигитибиз бар. Нурбек аттууларды биздин жерде, биздин айылда жөн гана Нурбек Кейжи деп коёт. Нурбек Кейжиге кезек берели. Kazak elinden gelgen sulu ecekelerimizi görgöndü, sulu kızlardı görgöndü, güpül güpül dögüm gelip atat. Kılgıyak minen bozdoğun özüçe başka birok sulu ecekelerime ilgeri önür poz atalarımız sulu kızlardı görgöndü, eşeğine tetrimine kalıp, kalpağın tetrigiye kalıp eldim boğurunu ezip güldürüp çertken eken oşa güldüm bir çay kaman çektireyim. Hay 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 hay. Eş bene tan atat, bir ömene kızca ta kürkü bene tan atat. Hatın gülük olgasın, aşı toylun kalgasın, gülük tügü ne payda, alganın suluğu olgasın, arkabetten algasın, sululuğu ne payda. Gülük müne gündü bas, körpün boyda kündü mas, yorga müne yoldu mas, yorga çeşe toptu mas, koyma oktu, katın işke mas, oyna oktu, el tüşlü mas, gülü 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 gülü. Nurbek Sergebayev. Sait atabız ilgeri mingen gülük atı menen köptögön baygelerdi jeңип алып, анан ошол жоргосун арнап ыр чыгарып туруп ошол экинди ырдап берейин. Таш тужунду ташыр кабас туяры. Asıl şumpar uçkanlay sıyağın Ağız çoğu cengilsin Ayla çoğu cengilsin Ayla çoğu cengilsin Rahmat, Nurbek, rahmat. Nurbek,
Өтүктү жакшылап кийдиң бе? Кыл кыякты кармат бер жака. Алты бакан селкинчеке агыр экен алып барып кичине сейилдетип, ары бүлөп бери бүлөп ат саткында селкинчек андай деп, мындай деп. Жигиттик мырзалык кыл. Таш бала тек шешинбе, шешинбе. Кийин балдырыстап. Кол чаап кол, э? Кошамет деп коюңуздар. Акырындап күйлө, чеберлеп күйлө, макул ба? Наурызбек жыраудың толғауын сіздерге тартып өтетін қазақтың адуынды да арқалы қызы, жыршы қызы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Айгүл Елшібаева қарсы алыңыздар, қошамет деп қойыңыздар. Хубарланса халқымай, сөз сөйлеймін шалқымай. Келгенде елдің ішінде отырған екен қарасам, көңілі зерек артығай. Ортаңда мен отырмын, сол ішінде мен қазір сөз сөйлеймін шалқымай. Ай, ескі жаққа қарасам, келінде менің жеңге бар. Ақтамақ туған халқымай, жібек жаулық басында келіп тұр ескен салқынай. Апалар ауғасында орамал тартқан басына. Қарасан қиғаш қасына, той қазына деген сөз. Естіген бар, білген бар, көрмеген бар, көрген бар. Өзі менені көрмей ақ, сыртымнан біліп жүрген бар. Сол үшінде сіздерге ай, шырлайтын бүгін келдігіз. Әрбір айтқан сөзімнің бірге алдын бір жез. Тыңдамасаң қырғыздар, өз обадың өзіңе ай. Ай гүлден бірақ көрмеңіз ай. Тәуекелшіл ер жігіт адаспай жүріп жолда бар. Қараңғы түнек тұманнан ат болардай құлыннан ақыл шығар ұланнан. Жігіттің сөзі кем емес алуанда шекер бал судан. Кей адамның сөзі бар адамда тәтті сәр судан. Алысқа шапса арымас араптан туған боз будан. Ай, айдында гүлдер сол сияқты оңған қаз кетер. Ер жігіттен малтайса қатар жүрген құрмен айтып жүрген аз кетер. Атадан алтау тусаң да сенің аузың бірге болмаса дұшпанға қолдан ар кетер. Сөйлеген сөзді ерінбей бойымды балап керілмей. Бай балам дүрімдей шылығылып сөйлейін ақ деңгенім өріндей. Шабыстырып сөйлейін тұтырда сары жерімдей. Сұлу қылып сөйлейін ай қошырғаны бір бап жаңа түскен келіндей. Өлең айтып ән салу бұта көңіл көтермек. Сұз айтылса құмарлай мылжыңдаған көп жаратпайды дейді құрандай. Жігіттік басаң қалғанша нәпсіні жүрдік дей алмай. Қартаймайдын өлмейдін бар деп қайта естісе кетер дәрінде азықтанып қостанып өз басын жыларға ай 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 ай. Қорқытта аттан шайқады, ажал қайлап таба алмай, қайта айналып келді деп бұрынғылар айтады. Заманның шарық түрінен асан қайғы әуле көзді көрмей байқады. Дәулетің көп деп мақтанба, алпыс күн тасқан дария алды да күнде қайтады. Бұл дүниенің жарығы туып та батқан күн мен ай. Күні батса түн болар, түні батса күн болар. Әй, екі жақсы өзге сайраған қызыл тіл болар. Ер жігіттің ажары белінен ол болар. Ай, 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 ай. Баракелде. Алдыңыздарда Асқат Мұсабеков ұрдайды. Көршкінді көздіріңден чағылған, нұрларынан құрған қайран көпірін. Бекеміне күмін санап чағылған, өтімі жоқ болғаныма өкінем. Кімге бар күйдімді, кімге қайтып өтінем.
тақтуу таңсыры таңдап кеттиң таң салтын өркөнү табылабайын кайрылганда айчыны тартып бекен башка жерден көркөнү табылганда бир келерсиң ала тон көргөнү жериден аман соң өтүнөрүм көкүрөгүм элестен көргөн сайын жалын бүткөн жанар тоң жалын бүткөн үшкүрөгүм жаңырыгын жарар Асхат Мусабеков. Кыргыздарда ыр дейди, казактарда жыр дейди. Домбыра комуз болмаса, бул кештин сәни кирмейди, билесиздер гой. Жылкынын сәни кермеде, жырдын сәни термеде. Терменин сәнин келтирип ырдай алмайсың. Сен неге жырлай алмаймын мен неге депти гой. Эндеше ортамызга наваттай тәтті, наваттай қатты, наваттың термесі сәлем бердім ағайын. Қарсы алыңыздар сахна төрінде халықаралық конкурстардың лауреаты Набаттың термесі мен ортамызға Наргенше Серікбаеваны шақырсақ арамызда отыр. Қабыл алыңыздар. Талайын қырандай қарап алысқа тұлпардай түскен жарысқа жыр айтамын жолығынып ұшатын жандай ғарышқа даусын бір тауды аралап айдын бір көлді жағалап халықта құшқан даусындай халқымды отырып ағалып әй арылшы жырым күлкілде бүлкілде көмей бүлкілде шалдырмай қамшы шапат шаршамай жай бір түнге былбырап денеме тернеген шабыт кернеген шабытым екі қанатым қанатым биік сермеген үшігір биік қанатым сусылдатып қағатын айдынан ұшқан ақ құз көмейден жыр боп табатын жаратылған тұлпардай күнімен түні шабатын күнімен түні шабатын мен боламын набатын ей шабатын бұлтай дейілдім қырандай аққан жиылдым арқам қозы балладып жыр біріне сыйынар бірім нұр туған түсеген дүлдүл бір туған зіреліңнің сілейі кеудесі толы жұртымған нұр туған атам екпін деп жүнбәлі жолдан кеткін деп жыр айтқанда жалаңдап көз жасты талай төктің деп айтушы еді атам
жатадыр. Жыр тыңдамай, жыр айтпай, қазағым қалай жатадыр. Şair jeñge, men tağı bir önerimdi körsötöyüleyim sizge. Katpay. Azır Aytbek Muhammedov atındağı Tengirtoo tobu, zalkarıbız Jumabidin Şereliyev atabızdan Sezimdegi Oylor degen ırın atkarıp bereli. Kabıl alıp koyuñuzdar. Armanda ömür ötpesin, ahirette gömücü ötpesin. Adırı çaşlar ağarar, aytma azıkta ömbesin. Hazır tıcırga vurmuşta, altında yaşlı ötpesin. Jazzın kumar şehrin tarağı. Jazzın kumar şehrin tarağı. Jazzın kumar şehrin tarağı. Jazzın kumar şehrin tarağı. Manarbek Ержановтың Сайра бұлбұлы әнімен ортамызға Айзат Қарабекованы шақырайық, қошемет деп қойыңыздар, өнерін тамашалайық. Sayra bulbulum
Kazaktın bulbul kızına, kızdın bulbuldarı cevap versin. Kırgız ruhu tabu sizlerin nazarınızda. Yaşılı yolum bir deycan, gelinler gül deycan. Yaşılı yolum bir deycan, can açılan gül deycan. Gül deycan, gül deycan, gül dey, gül dey, gül dey, gül dey, gül deycan. Hey! Aksatlığının selkinçe, kanday tepey mınday tep. Uğran bayanın selkinçe, kurday tepkin gelinçek. Oyno, oyno valgına, oyron kalar bul düğüne. Gülü gülü valgına, gümrön kalar bul düğüne. Kızıl jodup gürdeycan, kız gelinler gürdeycan. Yaşlı jodup gürdeycan, yana çılgan gürdeycan. Gürdeycan, gürdeycan, gürdey, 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 gürdeycan. Yeah.
Ataттан жырымды Sizler için arnarat. Allah Allah kozuladın mağırağın ay. Karındasın kavağını aşıvağın ay. Kavağından ayır aldın karındasın ay. Elde dükkan birini sağınasın ay. Kavağından ayır aldın karındasın ay. Elde dükkan birini sağınasın ay. Gökönüp binne tekin jel müregen ay. Karındasın jüreginin el jüregen ay. Jüreginde kayrandın karındasın ay. Elde dükken bir önü sağındasın ay. Jüreginde kayrandın karındasın ay. Elde dükken bir önü sağındasın ay. Alatauda kozulattın mağırağın ay. Karındasın kavağının aşılvağın ay. Kavağında kayrandın karındasın ay. Elde dükken bir önü sağındasın ay. Kavağında kayrandın karındasın ay. Elde dükken bir önü sağındasın ay. Karındasın ay, sağındasın ay. Karındasın ay, sağındasın ay. Шақырып өрек еді, оны тағы да жасамадыңыздар. Емі бейді мұнда қоя тұрады дағы шайыр шеңе Азыр Абдан қызықтың барды қалды да. Абалқы апалардан қалған ұсшылық ұлу жолды аздектеп жүрген Наргиза Осмонова деген қырғыздың қиыла қызы бар. Мына ұшыл ежеміз жаратқан саркеш giyimler görsetmesini gezek birere aldınızlar da Samra Vega moda üyü. We'll be right back.
жигиттердин мырзалардын атынан биздин берегибизде кабыл алып коюңуздар, шайыр жеңе кабыл алып коюңуздар. Атайы қалыстарға дайындалған аздек бұйымдарды тапшырып қойылы. Қауыл алып қойыңыздар. Самырабиға сарыкеш киімдер көрсетілмесінен ұз чевере жана автары Наргиза Османова. Қауылдата, ұрдай берсек таң атқыдай, қайра күн шыққыдай. Эми ошон үчүн жалпы жонунан бүгүнкү сарбердерди кортундулап, күнсүндө жем отурат мынакей кеңешип, жалпы бир жыйынтык чыгарып берсеңиздер. Мен бүгүн ушул сарбердерди жараткан күнүбүздү эстеп атам. Биринчи себеби ушул проектти иштегенде мен кошо иштештим эле. Бүгүн абдан ыраазы болуп отурам. Себеби көп жылдардан бери жоготуп ийип анан таап алган бир туугандардай болуп биз казак кыргыз бүгүн сахнадан табышып отурабыз. Бүгүн биздин 30 жылдык эгемендик майрамыбыздын үстүнө дагы бир майрам кошулду деп ойлойм. Ошондуктан бүгүн баарыңыздарды эгемендик майрамы менен куттуктайм. Анан кыргыз казактын жакындашынын дагы бир жолу бир туугандык боордоштугунун дагы бир жолу дос деген алысыраак болот, боордош деген жакын болот. Биз боорбуз, бир боорбуз, ошол боорубуз бүгүн жакындап абдан бир-бирин сагынып калган экен, мындай тутамдашып турушат. Ушул майрамыбыз да кут болсун. Себеби бир тууган табуу, боордош табуу өтө кыйын, дос табуу оңой. Эми мына кош майрам деп айтып атабыз, баарыбыз аман бололу. Жолдош маданият министрлери, ушундай нерселерди көбүрөөк уюштургуңуздар. Катташпаса бир тууган алыстайт, бир тууган бир туугандыктан кетет. Ошондуктан биз жакындан катташып, боорубузду бири-бирибизге кысып, кайра жакындыгыбыз күчөсүн. Мен ушул сөз менен сөзүмдү аяктайм. Экөөңүздөр тең аябай жакшы бүгүн майрам тартууларыңыздар. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Биздин бир туустугубуз мындан да ашсын, мындан да өркүндөсүн. Рахмат. Баракет. Рахмат, Кусуп апа. Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Иманалиев Кайрат Олжобай уулу чакырабыз. Жана да Казакстан Республикасынын маданият жана спорт министри, вице-министри Дәүешев Нургиса Муратовну сахна төрүнө чакырайык. Кол чабуулар менен тосуп алалы. Казак кыргыз бир тууган, эзелтен бери бир суудан, жайлоого бирге чыгышып жууса да бетти бир жууган деп биздин эл акыныбыз Сүйүн Байралиев айткандай, казак кыргыз куштун эки канатындай, төөнүн эки өркөчүндөй болгон элбиз. Ушул жылдын жаз айында биздин президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаровдун Казакстан Республикасына болгон расмий иш сапарында Казакстандын маданият жана спорт министри Актоту Райымкулова менен биз макулдашууга кол койгонбуз. Ошол макулдашуубуздагы бир максатыбыз эки элдин өнөр адамдары аркылуу, маданияты аркылуу достугубузду, ынтымагыбызды бекемдейли дегенбиз. Мына биздин элибиздин калың катмарына сиңип кеткен кыз жигиттин сармерден долбоорун Казакстандын маданият министрлигине биз сунуштап, мына Казакстандагы биздин кесиптештерибиз колдоп, мына бүгүн Ала тоонун төрүнө келип отурат. Демек жашасын кыргыз казак достугу, алмыстактан келе жаткан достугубуз улансын. Сиздерге үлкөн үлкөн рахмет казак баурлар, туустар. Казакстандын маданият министрлигине Актоту Рахметуллаевнага жана орун басары Нургиса Дәүешовдагы өнөр адамы домбураны мыкты тартат. Нургиса мырзага дагы сиздердин атыңыздардан терең ыраазычылык билдирип коюуга уруксат этиңиздер.
Anan Nurake, mına Kırgızın törüne gelip oturasız. Mına bizdin eldin sıyırmatın gördüngüz. Kırgız almustaptan önördü bakkan, önördü silagan, önörü menen el bolgon el biz. Nurşe el bizdin töründe gelip oturganda bizdin ırıbızdı, güybüzdü uktuğunuz, manasızdı uktuğunuz. Kırgızdın koos sulu jaratılışı dağı sizlerdin iş bölmeğinizdörün töründe elip tursun de mına bu bizdin sıyıbızdı tartılap koyu ruhsat ediniz. Бул биздин кыз жигиттин сармерден долбоорун көркүнө чыгарган бул эрке кыз менен эрке бала. Мына Казакстан тарапты жетектеп келген бүгүнкү эрке кызыбыз Казакстандын көрүнүктүү актрисасы, ырчысы, биз теледидарлардан көрүп калган Айгүл Иманбаевага дагы терең ыраазычылык билдирип, биз эрке кызга дагы белебизди тапшырып коёлу. Рахмет. Урматтуу агайын туугандар, кече күнү көрдүңүздөр, Казакстандын жигиттер тобун жетектеп, эрке бала болгон Казакстандын эмгек сиңирген кайраткери, Казакстандын мамлекеттик сыйлыгынын ээси, баарыңыздар бизде Ата Конуш деген бир сериал Казакстандын кара шаңырак Дәулетте ойногонун көрдүңөр, да көптөгөн ролду ойногон Адил Ахметовго дагы сыйыбызды көрсөтүп коёлу. Ана мына бу жерде халыктар тобунда отурат Эльмира Жанабергенованы жакшы билебиз. Ушул сахнада бир нече жолу ырдаган Казактын өтө мыктырчыларынын бири сизге дагы ушу халыктар тобунун курамына келип, бүгүн калыстык кылганыңыз үчүн сизге дагы чоң ыраазычылык билдирип, ыкласыбызды билдиребиз. Баршаңызды эки элдин тәуелсиздигинин 30 жылдыгына арналган Сармердин оюнунун бүгүнкү сәттүү өтүү менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Жана де ошол оюнду уюштурууга атсалышкан Казакстан Республикасынын маданият жана спорт министрлиги тарапынан усунуш билдирип, министрлигине усунуш билдирген Кыргызстан Республикасынын маданият министрлигине жана министри Кайрат Олжобайлы өзүңүзгө мың алгыс. Қос елдің ынтымағы, бірлігі нығая берсін, өнеріміз мәңгі болсын, және де мынау сіздердің алдарыңызда әрқашан қыздың жолы жеңіске дейді. Бүгін өздерінің өнерлерін жоғары биіктігі деңгейде көрсеткен біздің аяулы қыздарымызға да алғыс айтқым келіп отыр. Әрине біз бір-бірімізге айтатын тілегіміз көп, еліміздің тәуелсіздігі тұғырлы болсын. Бірлігіміз мәңгі болсын, қазақтар ұрлап, қырғыздар жырлап, жүре берейік. Чоң рахмет. Баяғын айтса ең биік, башынан қырғыз ел биік. Жүрегім қырғыз жүрегі, жүре албайым башым жерге ип демекче. Бүгін Қырғыз Республикасының егемендігіне 30 жыл болып отырады. Бүгінгі егемен майрамыздар менен. Келерки Сармерденден айлампасында көрүшкөнчө айдан аман, жылдан эсен болуңуздар. Аман сау болуңуздар. Элиңизге заман болсун, тәуелсиздиктериңиз мәңгілік болсын.